Сәлем достар, қалайсыздар? Біздің каналымыз ұнап жатыр ма? Біздің каналымызға тіркеліп кетіңіздер. Біз бүгін қызықты бір ойын ойнайын деп жатырмыз. Ойынның шарты бойынша жан-жағына домалақ шеңбер жасап, жейтін тәттілерді, неше түрлі жейтін заттарды қойып қоямыз да, айналдырамыз. Айналдырғанда қайсысына ұшы қарап тұрады, сол затты жейтін болады, иә? Иә. Иә. Ал ендеше біздің ойынымызды тамашалаңыздар. Осындай шеңбер дайындап алдық. Үйде бар заттарды қойып, қазір мына фломастерді былай айналдырамыз. Қайсына сары, мына сары жағы, қайсына тисе, қараса, соны жейтін болады. Ал кеттік. Бірінші кім? Бірінші үлкеннен бастасын. Бірінші үлкеннен бастасын. Айша бастайды. Қайсы? Помидор. Помидор. Помидор жейді Айша. Қазір кашон жейміз қазір, тоқта. Тоқта, дұрыс болмай қалды. Жай айналдырса, Айлин. Печенье. Жоқ, печеньеге қарап тұр ғой, қарасай. Печенье, міне. Мына жеп жатыр. Енді қазір кашонайдікіне айналдырамыз. Кашонайдікіне мен айналдырып беремін кашонайдікіне. Тукқа түсті. Кашон тукты жейді. Жаңадан бері тук-тук деп отырады. Ей, жесе? Не жейсің? Жарайды, оны қойып қой онда. Бопты, қазір сол шықса, соны жейсің. Орнына қоя сал. Жарайды, ауыстыра салайықшы тукпен бірге, туктың орнына. Мә, қырсық қой бұл. Тыңдамайды, айтқаннан қайтпайды. Жеңдер ал. Болды. Жеңдер, давай. Не дейді? Түсім өтпей жатыр. Кашон қойып қой. Кашон ай. Қайсысына түсті? Құрма. Жоқ, еш нәрсеге түскен жоқ, давай басынан. Қоя берші, тұра берсін, айналдыра бер ал. Мына карандаш, ай, мына фломастер неғып кете береді екен, иә, айналып кете береді екен, тұрмайды. Қайсыған түсті? Конфетке, конфет. Айша конфетке түсті. Енді Айлиндікі, ал, давай, Айлин, айналдыр ал. Тоқта. Алма, алма, алма. Алмаға түсті. Енді кашонайдікіне мен айналдырып бере саламын Кәусардың орнына. Кәусардың орнына мен айналдырып саламын. Қазір қолдан тартыңдар, давайте. Мама. Тартса енді сендер өздеріңкін алдыңдар ғой. Ой. Қайсына конфетке? Жоқ, мейізге түсті. Мейіз. Кашонай мейіз ұтып алды. Кашон мейіз ұтып алды. Енді Айша, давай. Мама, сен кезегінде, менің кезегім, я? Айшадан кейін сенсін, иә. Еш нәрсе жоқ. Еш нәрсе жоқ. Айша, бер жағындағы дәнекке тұрып қой, қара мына дәнек. Мынау бадам ба, не мынау ше? Миндаль. Иә, миндаль дейтін бе, не дейтін еді, ұмытып қалдым. Мама, мен миндаль деген дәнек қатты жақсы көремін. Давай, айналдыр, Айлин. Аха. Ой, ешін. Огурцы. Огурцы, ал. Огурцы. Енді кашонайдікі. Еш нәрсе жоқ та? Ойбай, тоқта. Еш нәрсе жоқ. Еш нәрсе жоқ. Засушып. Жоқ, ары қарай домалап кетті, тұру керек қой. Засушып. Мынау неменеге тұрмай қалды қысқа? Ма, кашон. Ма, кашон. Дәнекті ұтып алды кашон, ай, ма. Міне, дәнектің бәрі сенікі, кашон айтты. Давай, Айша енді. Мен ба? Иә. Ой, мынау менікі. Қайдан? Құрма. Ал, Ма. Құрма Алмаймыз қой. Айлин алғанын алғандай жеп отыр. Давай. Дым жоқ. Неге тұрмайды? Мына салатный лист кімге түседі екен деймін да. Сол қызық болып тұр ма сізде? Иә, басқасын бәрін жейсіңдер ғой, сол салатный лист жей алмайсыңдар ғой. Жей аламын ғой. Дұрыс қой, Айлин, тоқта, мынаған түсті ғой, қара. Мына, неге? Жоқ, тоқта емес, мынаған қарады ғой. Давай енді, Кашонайдікіне. Жоқ, Айлин, өзіңе ұста. Сенікі түсті ғой. Таласа береді ғой. Кашонай қазір саған түседі. Уа, скитлске. Скитлс, скитлс. Ол, Айлин, қуасың ба? Қайсыған түсті? Қарасай бұны, қарасай, қайсыған түсіп тұрғанын. Давай енді, Айша. Конфет. Екі конфет. Айлин, давай сен. Екі конфет. Айлинге қайсы түседі екен? 4 зат қалды. Ана конфетке түсті ғой, Айлин. Конфетке түсті. Кәусарға. Кашанға енді. Кашанға. Кашанға ешнәрсе қалмай қалды. Құрма. Құрма. Ма, Кашан, мынау сенікі. Енді 2 зат қалды. Мына былай қойып қояйық, мына былай. Давай, Айша. Айша, давай. Бірақ емес, Кашан өйтіп айтпайды. Мандарин. Скитлс. Кәусар, Айлин, мынау саған қалды. Жоқ, енді ойын ғой ол, қызым. Айлин, өкірген ауа салсай, демейсің бе? Не үшін жылап жатсың? Ойбай, масқара, біздің ойынымыз өйстіп әжептәуір басталады да, өйстіп жылаумен аяқталады ғой. Айшаның, так, Айша помидор, мына дәнек, бадам ба, миндаль ма, иә. Скитлс, конфет, құрма. Сол Айлиндікі огурцы, алма, печенье, анада сондай тәтті сондай нәрсе, конфет. Кәусарда тук, ана ММДМ сияқты, енді Кәусар құрма болды. Кәшөн енді өзі алып алды ғой енді. Біздің ойынымыз, иә, ойынымыз осындай болды. Кәусар үшін мейіз ұтқан, жаңа мейізін жеп қойды ау деймін, иә. Біздің ойынымыз осындай болды. Жылаумен аяқталды. Қызық болмай қалды деп ойлаймын. Или қызық болды ма, білмеймін. Үшін сондай, біздің каналымызға тіркеліп кетіңіздер. Ұнаса лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Айлиннің жылағаны енді бұл ұят болды. Сау болыңыздар. Айлин, Айша сау бол десе. Сау болыңыз. Кашонай пока де. Пока. Айлин пока демейсің ба? Ұят болды енді, бүкіл видеода жылап қалатын болды.